Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы оқиғалар мен винт әдісі. Мұнда негізгі мынадай үш сұрақ қарастырылады. Винт әдісі туралы, оқиғаның типтері, тінтуар манипуляторының оқиғалары, үшінші пернетақта оқиғалары. Өткен дәрісте біз өткеніміздей виджеттерді қарастырдық негізгі стандартты. Ол виджеттерде байқап қарасаңыздар, біз интерфейсін анықтадық. Және ол виджеттердің функционалдылығын, яғни оның функционалды қызметіне қатысты функцияны анықтап, сол виджетке сәйкестендіру міндеттерін қарастырдық. Бүгінгі дәрісімізде оқиға ол қойылған виджетке қолданушының қолданатын әрекеті. Яғни ол виджетті бір рет шерту, екі рет шерту, немесе майштың үстінен алып өту деген секілді пернетақтамен, немесе клавиатурамен басқару сәрекеттер болып табылады. Басқаша айтқанда, оқиға графиктік компонентке сырттай әсер ету деуге болады. Қосымшан құру кезеңінің екіншісі ол функционалдылығын анықтау екенін айтып отырмыз. Яғни қолданушының терезедегі графиктік компоненттерге қатысты әрекеттеріне қарай атқарылатын сәрекеттерді әзірлеу. Осы мақсатта винт әдісі қолданылады. Винт әдісі қолданушы қандай да бір виджетті бір рет немесе екі рет шерту, жаңағы айтқан басқарушы пернелерді, символдық әріптер комбинациясын тағы басқа оқиғаны жүзеге асыруды көздейтін болады бұл жағдайда. Сондықтан қандай да бір әрекет арқылы орындағысы келген оқиғаға алгоритмі функция түрінде ұйымдастырылады, өткен сабақта айтылғандай, және винт әдісі арқылы байланыс орнатылады. Винт әдісінің синтаксисі мынадай: виджеттің атауы, винт әдісінің шақырылуы және жақшада параметр ретінде оқиға және оған қатысты функция беріледі. Мысалы, текстік файл мазмұнын көпжылдық редакторға орналастыру қарапайым қосымшасын қарайық. Мұнда екі оқиға өңделеді. Файлдың атын енгізу, файлдың мазмұнын көпжылдық редакторға орналастыру. Енді бұның алдымен графиктік интерфейсін анықтап алайық. Мұндағы негізгі терезеге үш виджет орналастырады. Бір жолдық редактор, командалық түйме және көп жолдық редактор орналасады. Функционалдылығын анықтасақ, қосымша жүктелген соң қолданушыға файл таңдау мүмкіндігін беру керек, және сол атпен аталған файл бар болса, онда ол файлды тауып, оның тұрған орнынан мазмұнын көпжолдық редакторға оқып алу керек, яғни редакторға ашу керек. Немесе ол файл табылмаған жағдайда файлдың табылмағандығы туралы қолданушыға хабарламаны шығарған дұрыс. Ал мұның программалық кодына келсек, міне көріп отырғандарыңыздай, файл ашу деген атаумен функцияны құрып алайық. Файл ашуында мына файлды ашу үшін алдымен end, get жаңағы денесінде жаңағы ашу құрылады. Және мұнда ерекше оқиға өңделеді, ерекше оқиға қарастырылады. Ерекше оқиға туралы біз оқитын боламыз алдағы нелерде. Мұнда сол қолданылды. Енді жаңағы негізгі программада осы терезені ашуға қатысты функцияны шақыратын боламыз. Ол үшін міне көріп отырғандарыңыздай, алдымен виджеттер құрылады. Мұнда жаңағы жоғарыда айтып өткендей бір жолдық редактор entry класының негізгі терезеге және командалық түйме файлды ашу жөніндегі мәліметімен және көп жолдық редактор текст атауымен құрылды. Бұның параметрлерін өткен лекцияда талқылағанбыз. Шрифтісі, ені, биіктігі қойылады. Және осы көпжолдық редакторға мына нені текстік файлды енгізу үшін мына жерге текстік файлдың аты берілетін. Терезеге виджеттерді орналастыру өткендегі айтып өткендей грид әдісімен жүзеге асады. Бір жолдық редактор, көп жолдық редактор, командалық түйме орнатылды. Оқиға өңдегішін анықтау мәселесі бүгінгі күннің тақырыбы. Міне көріп отырғандарыңыздай, баттын командалық түймесіне біз винт әдісімен баттын бір рет шерткен жағдайдағы
жағдайда мына файл ашу функциясын сәйкестендіріп шақыру қажеттілігін орнатып отырмыз мінекей. Программаға енді осы терезеге жүктеп жариялайтын болсақ, роут немен жариялау міне main loop әдісімен жүзеге асырылады. Енді мұндағы әрбір жаңағы неге тоқталатын болсақ, әрекеттерге негізгі программаның денесіндегі міне текст delete 1.0 end дегеннен білдіреді. Команда сарқылы алдымен көп жолдық редактордың мазмұны тазартылып, сосын ғана жаңа мәліметтер орналастыруға дайындалатын көңіл бөлеміз. 0.1-ге тең мәні 0.1-ге тең мәні 1 мәні бұл жолдың бірінші символына орналастырылады. Мәні бірінші жолдың бірінші символына орналастырылатынын білдіреді. Жолдағы символ 0-ден бастап нөмірленеді. Текст параметрлерімен қатар шрифт анықталатынын көріп отырмыз мына жерде. Виджетте терезеге орналастыруда грид торы қолданылады. Міне мына жерде грид әдісі қолданылып тұр. Әр виджеттің координатасына қатар мен баған жұбы түрінде анықталып отырмыз. Мінекей мынау біздің жаңағы файлды ашу программасының коды. Енді мына жерде жоғарыда біз жаңағы мысалда баттын тере бір қолданылғанын байқадыңыздар. Енді бұлардың оқиғаның түрлері екенін анықтау үшін екінші сұрағымызға көшейік. Оқиға типтері тінтуар манипуляторының оқиғалары дейміз. Оқиғаның басты екі түріне тоқталуға болады: тінтуармен манипуляциямен шырту және перне немесе пернелер комбинациясын басу арқылы. Винт әдісін шақыру барысында оқиға оның бірінші параметр аргументі ретінде беріледі және оқиға атауы бұрыштамалық жақшада жазылады, жақшада тырнақшамен көрсетіледі. Оқиға арнайы қызметші сөздер тізбегі көмегімен сипатталады. Тінтуардың немесе мыштың оқиғаларына тоқталатын болсақ, міне көріп отырсыздар, баттын 1, баттын 2, баттын 3, дубль баттын 1, нотин деген тағы басқа әдістері бар. Манипулятордың сол жақ тетігімен бір рет шерту, манипулятордың оң ортаңғыш тетігімен бір рет шерту, манипулятордың мыштың оң жақ тетігімен бір рет шерту оқиғасы деген сол жақ, оң жақ ортасы және оң жақ деуге болады. Манипулятордың сол жақ тетігімен екі рет шерту, манипулятордың қозғалыс оқиғасы деген тәрізді оқиғалармен жалғасады. Енді осы оқиғаларды өңдеу мысалына қарастырайық. Міне көріп отырғандарыңыздай, def бір функциясын қойып тұрмыз. Мұнда мыштың сол жақ тетігін басу, титулында жаңағы терезенің тақырыбына сол жақ тетігін басу, оң жақ тетігін басу, мыштың қозғалысы деген сөздерді шығару үшін мұнда арнайы жаңағы 3 функция қарастырды. V1, V3 және MOV деген. Енді негізгі терезені ашып, сол терезенің бөлшемдерін қойып, енді сол терезелерге винт әдісімен баттын 1. V1-ге сәйкестендіріп, V3-ге, MOV-ге сәйкестендіріп, мына 3 нені әдіспен шақырып тұрмыз. Сол уақытта терезені шеткен кезде осы шоқиғада мына тақырыптағы сөздер өзгеретін болады. Мына тақырыбындағы сөздер өзгеретін болар көріп отырғандарымыздай. Енді пернетақтаның оқиғасына қатысты тоқталатын болса, клавиатураның пернетақта оқиғаларын жаңағы атап өтетін болса, мұнда жаңағы басқарушы символдардың бар екенін білеміз. Және Ctrl-Alt шрифт перделері арқылы қандай да бір комбинациялардан алынуы мүмкін бар екенін білеміз. Олай болатын болса, әріптік пернелерді басып, мұнда әріп тырнақша қалып жазылады. Сондай жағдай болатын болса, бұрыштама жақша жазылмайды, мысалы тек апострофқа. Пернетақтылар комбинациясын басу оқиғасы тере арқылы бұрыштама жақшада жазылады, мысалы контрлы тере шрифт. Басқару символдарының арнайы қызметші сөздері сайланған тағы да мүмкіндіктері бар. Міне return дейтін болсақ, enterді басқанда space, провелді, shift, alt, control, тағы басқа
басқару символдарын. Сонда пернетақ тарихасына қатысты әріптік пернелер, пернелер комбинациясы, басқару символдарының арнайы қызмет сөздерімен басқаруы деген осындай үш мүмкіндігі бар. Енді осыған мысал қарастыратын болса, перненің сезіну программасын қояйық. Мне импорт ткинтер модуля импортталған нәкейін экзит жаңағы пернесін басу жаңағы каптейн мен деф екінші бір функция тұр. Енді жаңағы мында комбинацияларының конфигурациялары лейбл белгі қойып тұрған байқауға болады. Мына жерде бір өлшемді бір жолдық редактордың ашылғандығын көріп отырмыз. Енді негізгі терезеге осы бір жолдық редакторды және белгіні орналастыратын болса, жаңағы соларды бірінші құрдық, бір жолдық редактормен оны терезеге орналастырды. Енді сол объектілердің return enter-ді басқандағы әдісін шақырып отырмыз. Бұл накапшын функциясын ашып шақырады. Мұнда бір жолды редакторды ашып, текстке берілген, енгізілген текстті сол бір жолды редакторға орналастырларын біреміз бір рет шерткенде, ал мына жерде Ctrl-Z-ті басқан кезде жұмысты аяқтау функциясының шақырылғанын көріп тұрмыз. Міне пернетақтаның мүмкін болатын оқиғалары осындай арнайы басқару символдарымен орнатылады. Сол терезе жарияланған кезде біз осы мүмкіндіктерді иеленеміз. Жалпы оқиғалар жөнінде осындай винт әдісі шақыру үшін қолданылатын оқиғаны жүзеге асыру үшін қолданылатын түсіндіңіздер. Мына сұрақтарға жауап беріп, әдебиеттердің білімдеріңізді толықтырыңыздар. Сау шықты болыңыздар.